Слушай, писать надо. А? Түгенбайсың, көкем ау. Айдама, зады ішін ауыстыр, сосын бар, ауыстыр. Мен қоспаймын ғой. Бардым келдім, көз бояушылық қарекет. Бұл көрініске бозарық жұртының көзі үйреніп, көндігіп те қалған. Әдеттегідей жауаптылардың бірі келсе, екіншісі жалтарып, бойта салады. Бір-бірін түгендей алмай, әлекке түсті. Ат ізін салмаған атқамінерлер де бар. Тұрғындардың айтуынша, бұл мәселені көтеріп, тиісті орындарға талай барып, табанынан тозғанымен, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары мен ішкі газ жабдық жасақтарының талап ережесін тексерушілер бұған бас ауыртпайды. Орамбие Жексенбай Намазбеков осы мәселені айтып ашында. Кінәні шындығын айтқанда, бұл кінә бізге тиісті мамандар келіп, түсіндірме жұмысын жүргізбеді. Жүргізбеді. Осы уақытқа дейін жүрмеді. Халық бұны түсінбеді. Газға біздің Бозарық бір екшелді мекені газ бірінші мәрте келу, сол үшін халық бұны түсінбеді. Қалай болады, қалай кіреді. Түсіндірме жұмыстарын мамандар келіп түсіндірмеді. Жүргізбеді. Сол үшін халық қазір түсінбей отыр бұл нәрсенің. Сол біздің сұранатымыз газ сұраныс аймақтан болсын, басқа жақтан келіп, жаңағы газ қалай жүреді, қалай не керек, қандай шарттары бар, осы мәселе бойынша түсіндірме жұмысын әр үйге кіріп жүргізуін сұранамыз. Газды қосу үшін әрбір үйді жеке-жеке тексеріп жүрміз деген жаттанды жауабын жиі айтатын жасақтың өкілдері бұл жолы Бозарықтың аумағынан көрінбет. Тек телеарнаның түсірілім тобы келді деген сұраныспен, әрең дегенде арнайы шақыртумен араға сағат салып жеткен жауаптылар әдегеннен ақ айла әрекетке көшті. Газдың орнатылудағы ереже талабы есіне түсе керек, тексерген кейіппен талас тартысты бастады. По проекту. Хорошо, согласован. По проекту все как положено идет. Лита от Ругерик мажит. Лита хорошо, она же активная. Печной горелкой мажит от Ругерик. В данное время печной горелки нету. Причина варма? Отсутствие печного горелки. Жоқ, бізге сіздер газ беріңіздер. Газ келсе, бұл кісілер котелді алады да котелді қояды. Бұл халық сенбей отыр, қазір газ жоқ. Естеріңізде болса, осыдан бір жеті бұрын қаңтардың 4-ші жұлдызында Қаратау ауданының әкімі Ғабит Мәуленқұлов Бозарықтың бір емес екі бірдей көшесіне газ берілген мәлімдеген еді. Бірақ әкімнің ресми мәлімдемесін жоққа шығарған газды жеткізуге жауапты мамандар, яғни Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамының өкілдері тек бүгін ғана көз алдымызда 5 бірдей үйге көгілдір отынды кіргізіп қосып берді. Бірінші ол бізге қойып берді, бәрі дайын болды, 85 мың теңге төледік Алатау үй фирмасына. Барлық құжаттары дайын болғаннан кейін қойылды. Барлық жаңағы пожарный не бәрі дайын болды, содан кейін бізге тез қойып берді. Бәріңізді өтінерім, сіздер де ертерек осындай газ қойып жылы үйде отырыңызды тілеймін. Сондай ақ Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамының өкілдері Бозарықтағы газ мәселесінің сағызша созылуына тұрғындардың салғырттығы ғана емес, жауаптылардың жүгенсіздігі екенін де жасырмай жайып салды. Абоненттердің өзіне байланысты да бұл. Бүгін мысалы тағы да 10 абонент дайын болатын болса, 10 абонентке де газ беріледі. Бірақ бұл қазіргі таңда бұл жерде мердігерлер тарапынан басқа да мысалы абоненттердің үй іші газ қондырғыларын тексеріп қарап, оны қадағалап тұратын мекеме тарапының ешқандай адамдар көріп тұрған жоқпын бүгінгі таңда. Бірінші күні болды, бірақ кейін олар қазіргі таңда олар мысалы біздің жанымызда жоқ. Айта өтетін ақпарат, қала іргесіндегі бүтін бір шағын аудан Бозарықта бір емес 1700 отбасы бар. Осыншама түтінге көгілдір отын әкелу үшін жыл бұрын жабдықтар орнатылып, құбырда тартылғанымен тұрғындарға түсіндірме жұмыстары кешеуілдеп, бүгінде тек 300 ғана тиісті құжаттарын рәсімдеп газды орнатуға ресми өтініш білдірген. Бірақ оның көбі қауіпсіздік талаптарына сай келмей, өтінімдері қанағаттандырылмай отыр. Бұл Бозарыққа газдың кіріп, түтіні түтейтін күн алыс екенін екшейді. Мүлдірбекеева, Талғат Әбінәбиев, Роман Примкулов, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.